Кешар қымбатты телекөрермендер, бұл айтарым бар бағдарламасы. Сіздермен біргемен Айнұр Төлеуғалиқызы. Өздеріңізге белгілі, облыстың 4 ауданында су тасу қаупіне байланысты төтенше жағдай жарияланды. Ендеше бүгінгі біздің тақырыбымыз көктемгі су тасқынына арналып отыр. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Рашид Білялов, Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар басқармасы бастығының орынбасары. Ринат Нұрғалиев, Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры. Әділгерей Зұлқарып, облыстық жастар ресурстық орталығының басшысы. Райымбек Шамақов, төтенше жағдайлар басқармасы, азаматтық қорғаныс тобының аға офицері. Қымбатты студия қонақтары, қош келдіңіздер. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс телефондарымыз 26 90 77. Байланыс телефон экранының жоғарғы бөлігінде көрсетілген. Орал қаласының коды Батыс Қазақстан облысының коды 7112. Сонымен қатар WhatsApp әлеуметтік мессенджерді жұмысын жалсап тұр. Бұл орайда сұрақтар әлеуметтік желге тек жазбаша түрде қабылданады. Ендеше, қымбатты телекөрермендер, алдымен экранға назар аударайық, сюжетті тамашалап алайық. Апасын жағдай дейді. Жарамсыз еді, кеше комиссияда. Сол, енді мен талап ететін, баспана салып берсе. Шалғындықтардың қазіргі жағдайы осы. Шел өзені арнасынан шығып, екі рет тасыған кезде ауылдың 29 баспанасын су басты. Зардап шеккен үйлердің көбі қирап, алтауы аман қалған. Алайда самантастан салынған үйлер тұруға жарамсыз. Осындай болады, кім ойлаған еді? Балаларымыз болса, анау тоз-тоз болды, бақырып-шақырып, біреуін көтеріп алдық, біреуін жетектеп алып шықтық, әйтеуір бәріміз. Өзіміздің амандығымызды ойладық. Енді үйіміз болса, анау жайрап, бәрі де көрді ғой. Қаратөбеден келгендер, Оралдан келгендер. Табиғи апаттан зардап шеккен ауыл тұрғындары мен Ақ жол партиясының өкілдері кездесті. Кездесу барысында шалғындықтар толғандырған мәселелерін жіпке тесіп, төтеншеліктердің жұмысын сынға алды. Тұрғындар ауылға облыс әкімі Ғали Ысқалиевпен бірге келген төтеншеліктердің қолында тиісті құрал сайманның болмағандығын ашын айтады. Тек өзендегі мұзды жағадан қарап кері қайтты. Мұзды уақытылы жарған кезде ауылды екінші рет су баспас бет дейді. Бірден ойлап тапқан арамен кеселген мұзды. Ну, аралары да жоқ енді. Қолдарында не күрегі жоқ. Не киімдері де дұрыс емес. МЧС деген киіндірсін, қайыр шығып жүре ме Қазақстанның ішіне? Жоқ, ұят қой енді. Суға түсетін күрегі, қолдарында бүргі жүрген еріне білмеймін. Ана балдарға айтамын, қарағым ау, енді үйіңде қалаң балдар ғой, бензин білен қай жағынан келетінін білмейді. Құлымның бәрін суға кетіп. Кеше МЧС кеп келгенде мына үкімет жануар емес пе? Тамағымен күрегі болу керек қатер. Кім жоқ өздері келіп, неге келіп, келіптеп тұрды. Қайда біз айтпасақ олар мына жерді қоршамайды, осы жерді қарап тұрады, былай болды. Өте мына жерде жұмыс істемейді. Мемлекетке ант береді ғой кіргенде. Біз деген осыны қорғаймыз деп. Енді қорғаймыз деп ант береді, қорғау керек қой. Шалғын елді мекені қаладан 250 шақырым қашықтықта орналасқан. Шалғындықтар ауылдан көшкісі келмейді. Олар мектеп салып беруді сұрайды. Тіпті ауылдық ағайын бала асырап алуды жоспарлап отыр. Бар аяғы 37 бала. Соны ұстап отыр. Осы жерде 16 семья, 6 отбасы бұйырса, осы неге патронаттыққа байланысты оқимыз деп. Балалар алайын деп отыр. Бала алайын деп отыр. Неге? Осы мектеп ұстап қалуға. Біреуі мен соның өзімін. Бала алайын ұстап отыр. Бұйырса 4 бала асырап аламын деп отыр. Тасқынның кесірінен зардап шеккен ауыл тұрғындарын құжат рәсімдеу мәселесі алаңдатып отыр. Ертең комиссия келгенде айтады, жарын тұр екен, су кірген екен, 20 сантиметр, но терпеть можно. Бұл дейтін ертең кеуіп өзіне өзі дұрыс үй болып өсіп кетеді деп сөйлеп айтады олар. Мейлі тіпті фундаментте тұрсын, фундаментін алып қайтадан салып берді, сол күйінде мейлі. Кейбір үйлер бар, мысалы 2 күн суда тұрды да ағып кетті суы. Көрдіңіз ба? Сондай жағдайлар бар. Жақында су тасқынына орай премьер Әлихан Смайыловтың төрағалық етуімен арнайы жиын өтті. Министр Илиннің айтуы бойынша Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облысында жағдай күрделі. Үкімет басшысы өңірлерде қалыптасқан су тасқыны жағдайы әкімдіктердің қарды уақытылы шығармауына, каналдар мен арықтардың жеткіліксіз тазартылуына, су тасқынының алдын алу шараларын қаржыландырудың жеткіліксіз болғанына байланысты деді. Ал Шалғын ауылына табан тіреген депутаттар Ақ жол Қазақстан демократиялық партиясының төрағасы Азат Перуашевқа депутат сауал жолдады. Ақ жол партиясы мен білемін, жүрегіштің партиясы емес бұл кісі. Ол азаматты мен ойлаймын, жақсы азамат, бір халыққа жаны ашитын. Біздің сюжетімізді тамашалап алдық. Бұл ең негізгі су тасқыны орын алған Қаратөбе ауданы Шалғын ауылына арнайы түсірілген сюжет. Күні
кеше әріптестеріміз барып, осы тұрғындармен тілдесіп, арнайы олардың шешу тез проблемаларын өз ауыздарынан естіп келген болатын. Енді хабарымызды одан ары қарай жалғастырайық. Тілсіз жаудан келер қауіп қаншалықты? Жалпы Рашид Мырза. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бәрімізге мәлім, Батыс Қазақстан облысы бойынша ағымның жылдың 31 наурызынан бастап ауа райын күрт жылуына салдарынан облысымызда Қаратөбе, Шыңғырлау, Бөрлі, Жәнібек ауылдарында тұрғын үй мекендерімен және көлік автокөліктерінің су басу жағдайлары орын алған болатын. Сол кезден бастап жаңағы жергілікті атқарушы орган төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері жаңа ақпаратты біліп сол жаққа осы облыс орталығынан және де сол Қаратөбе ауданындағы төтенше жағдай бөлімінің қызметкерлері барып бірінші көмекке барған болатын. Енді сол бүгінгі таңда енді сол қазіргі сол жаңа шалғын ауылды елді мекенінің су толықтай кеткен болатын. Жаңа арнайы техникаларымызды пайдаланып, жаңа құран саймандарымызды пайдаланып, жаңағы енді судың ағыстығы, жан жерде көліктің жүруі мүмкіндігі өзіміздің қызметкерлерін сол кезде жаңа төтенше жағдай департаментімізде штаб құрылған болатын. Сол штаб арқылы және республика деңгейінде орталық штаб құрылған болатын. Сол ақпаратты алып, қандай өзіміздің әрекеттеріміз ары қарай қалай жаңа жергілікті жаңа құзыретті жаңа су мекемелер су қоймаларының сол мына жаңағы бірінші анықтап судың қайдан келгенін сол енді жаңа айтып кеттім ғой, енді бүгінгі таңда осы осы ауа райын күрт жылынуын байланысты жаңағы қардың ылғалдығын сол су келмеген жаңа сол жердегі үлкен кісілердің тұрғындарымен айтуы бойынша бұндай су болмаған көп жылдардан бері вообще естерінде жоқ сондай су болмаған. Енді сол сулар салдарын енді төтенше жағдай орын алды дейсіз ғой. Ал өзге облыстың өзге аумақтарында бүгінгі таңда тап қазіргі жағдай бойынша ахуал қалай жалпы? Енді оған тоқталып кетсек, біздің енді Батыс Қазақстан облысы өздеріңе мәлім, осы Ресей Федерациясының 5 облысымен шекараласпыз. Оның ішінде енді жаңа мына өзіміздің қазақ Ақтөбе облысы, Атырау облысы, енді жаңағы енді өзімізден тоқталып кететін болсақ, жаңа өзіміз Ресей Федерациясының өзіміз әріптестерімізді тығыз байланыстамыз. Олар енді бізде сол Шаған, Дөркө, Жайық өзендері сол Орынбор облысынан бізде сол сояқтан ағып келіп, солардан тығыз байланыста көтерілуін, мұздың қалыңдығын, судың деңгейін алмастырып отырмыз. Енді жаңа айтып кеткенде, мына пока біздің осы облысымыздағы бүкіл өзендердің пока деңгейі бір қалыпты. Запас жаңағы гидрометтің мәлімі бойынша көріп отырық. Енді бірінші жаңа сәуір күні өзендердің көтерілу байқалған болатын, бірақ қазіргі таңда осы бүгінгі 5 сәуірге мәлімет бойынша уже өзендердің бәрі төмендеуге көрсетіліп отыр. Енді жаңа қазір айтып кеткендей, өзіңіз сұрағыңызға Ақтөбе облысында мына Қобда, Қобда ауданы, ода ол жерде күрделі жағдай, жаңа қардың еруімен байланысты жаңа өзендері көтеріліп, сол алмасып, жаңағы Шыңғырлау, бізде шекаралас Шыңғырлау ауданы, Шыңғырлау ауданымен шекараласып, сол мәліметтерді алып отырмыз, бізге қауіпі төнбейді. Жақсы, түсінікті. Хабарымызды одан арға жалғастырамыз. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс телефондарымыз 26977, сонымен қатар WhatsApp әлеуметтік мессенджерде жұмыс жасап тұрған естеріңізге сала кетеміз. Сауалдарды жазбаша түрде қабылдайтынымызды ескерерсіздер. Хабарымызды одан арға жалғастырамыз. Жалпы табиғи апаттың негізгі себептеріне тоқталып өтейікші, факторларына негізгі. Бұл жаңағы айтып өткеніңіздей, өзіңіз Шалғын ауылында болған алғашқы жағдай. Мысалы, осыған дейін бірнеше рет
оқу жаттығу жұмыстары ұйымдастырылды. Онда жаңағы облыстың төтенше жағдайларға, көктемгі су тасқынның алдын алу жұмыстарына сақадай сай екен туралы мәліметтер келтірілді. Негізгі себептері қандай бүгінгі таңда? Негізгі факторларын атап өтесіздер ма? Қар суы ма, өзен суы ма? Негізгі факторларды. Рахмет. Өзіңізге мәлім, енді бүгінгі жаңағы төтенше жағдай осы бұл табиғатты сипаттағы төтенше жағдай деп болып есептеледі. Жаңа айтып отырмыз ғой, енді бұл күннің күрт жылуы, өзендеріміз әлі бүгінгі таңда гидрометтен біздерде 14 өзен бар біздің облысымызда ағатын. Сол 14 өзеннің бәрін бақылауда тұр. Сол өзендер әлі бір қалыпты. Жаңа-жаңа өздерін көтерілуін байқалып, ағыстар байқалып, байқалуда, бірақ оның бәрі бақылауда тұр. Енді жаңа... Бізден байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен, тікелей эфирде. Сауалға кезек берейік. Бұл сұрақтың жауабын одан ары қарай көрерменнің сауалынан кейін студияда жалғастыратын боламыз. Қымбатты телекөрермен, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирде, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сырмат сұрамен төтеншеліктерге сұрағым бар еді. Кешелі мен айтып жатыр, Бәйтерек ауданына да су басу қаупы бар деп. Махамбет, достық ауылдарына қандай қауіп бар? Нақтырақ айтсаңыздар. Жақсы, рахмет. Сауал түсінікті болды. Кешеде аппараттық кеңесте облыс әкімінің төрағалық етуімен өткен жиында осы мәселе көтерілген болатын. Аудан әкімінің атқарылып жатқан жұмыстар туралы да баяндалды. Дегенмен де нақты тоқталып өтсек, Махамбет достық ауылдарына келетін қауіп қаншалықты? Рахмет. Енді кеше ғана жаңа облыс әкімі оның алдында тікұшақпен ұшып аралап осы жаңағы бізден жоғары жақтан келетін жаңа Тасқалаудан үстінен, Бәйтерек ауданы үстінен және қалаға келіп шағанмен қосылатын Деркул өзеніміз бар. Сол Деркул өзені Ресей Федерациясының шекаралас шығатын жерден бастап осы біздің шаған өзеніне бүкіл қаралып шықты. Жаңа құзыретті мекемелердің басшылары бар, әкім облысы бар, және де кеше арнайы техникамен жаңағы өзендерді Бәйтерек ауданына барып, облыс әкімінің орынбасары Мендіғалиев Темірхан Жалғасұлы жаңа өзі біздің төтенше жағдай департаментінің қызметкері мен және де аудан әкімі және жаңа су қоймаларының мекемелерімен бірге барып, жаңағы 18 жылы бізде осы Бәйтерек ауданында су бөгеттерін қолдан жасалған су бөгеттерін шай өтетін жағдай болған болатын. Енді кешегі деңгейге барып қарап, сол жерде бөгеттер бар екен. Ол бөгеттер су жинау, мына біздің халыққа жазға жаз кезінде пайдалануға сол бөгеттерлер ашылып, яғни төменде қазіргі су деңгейі қауіпі жоқ. Төмендегі... Ал достық ауылына қатысты қандай мәселелер бар ма? Достық ауылы деп айтап өтті жаңа? Соның жаңа біздер айтып кеткенде, Деркул өзенін шағанға дейін қосылуын бәрін қарап, бәрбір жерде гидрометтегі посттар, күзеттер, жаңа су деңгейін осы Деркул өзенін бәрін бақылауда ұстап отыр. Яғни айтарлықтай қауіп жоқ. Айтарлықтай қауіп жоқ. Бұл қаламаңдағы ауылдық. Бұл енді жаңа айтып кеткенде, бұл қардан ерген судың деңгейі. Біздің өзендер әлі қозғала қойған жоқ. Ол енді қазіргі жаңа, айтып кеттім ғой, Ресей Федерациясымен келетін солармен қызметкерлермен жаңа су қоймаларының қызметкерлері тығыз байланыста гидрометтік посттарды қойып, алмасып отырмыз. Сонда бүгінгі таңда қарапайым халық жалпы ерген қар суынан зардап шегіп отыр ма? Ерген қардың суынан. Ал сонда облыста биылғы жылы жауын-шашын көлемі өткен жылдармен салыстырғанда қаншалықты болды? Қанша қар шығарылды бүгінге дейін? Облыс көлемі. Енді биылғы өздеріңе мәлім осы соңғы наурыз айында жауын-шашының көптігі болды. Соның және биыл енді норма бойынша қардың түсуі, сосын және қардың ылғалдығы еще солда көп әндет береді. Сол қалдың ырғарлығы үлкен кісілерін айту бойынша бұл қар және де прогноз бойынша жаңа биыл жергілікті қожалықтарға жаңа егіске
ыңғайлы деп соған ба, мына осы қардың суығы соған байланысты біздер облысымызда бұйыл 1 миллион 170 кубометр қар шығарылған болатын. Ол қатан жаңа төтенше жағдай комиссиясында қаралып, жаңа құзыретті қала әкімдігі, аудан әкімдігінен арнайы қадағалап, күн сайын шығарылған қардың есебін алып, жұмыстар жүргізіліп, қадағалауда тұрды. Облыс әкімінің, жаңа өзімізде өтетін төтенше жағдай комиссия, облыс әкімінің төрағалығымен өтеді. Сонда сұрақтарылы бар, жаңағы біздің көктемге дайындығымыз, жаңағы оқу өзіңізге мәлім, наурыздың 2-сі мен 4 аралығы облысымызда осы көктем 2022-ші өткізіп, сол кезде де осы сұрақтардың алдына алу шаралары бәрі өткізілген болатын. Сонда осы жаңағы айтып өттіңіз, қазгидромет орталығымен жылдық жауылған жауын шашының мөлшерін күнделікті бақылап, тексеру жұмыстары жүргізіліп отылды, жаңағы күн райы тез жылынды, күрт жылынып кетті. Осы орайда, осы аумақтарда жаңағы қауіп болатын сіздерге белгілі болды ма? Мысалы айтып отырсыз ғой, күнделікті қазгидромет орталығымен жаңағы жауын шашының мөлшері бақыланды, біз жұмыстарды жүргіздік деп. Енді жаңа басында айтып кеттім ғой, күннің былай күрт жылуымен және жердің ылғалдығы ма, тонның түспеуі, жаңа еріген су жердің бетімен ағыс ағып болып, сол бәрі жатқа способствовать етті. Жақсы, түсінікті. Хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Ринат мырза, атап өтейікші, жаңа облыс бойынша шығарылған қар көлемі туралы айтылды. Енді қалада бұл бағытта каналдарды тазарту, арықтарды тазарту, қала аумағынан жаңағы қарды шығару жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Қайырлы кеш, құрметті әріптестер, қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, бәріңізге Рамазан айы қабыл болсын. Енді жаңа мына қала бойынша айтатын болсақ, бізде енді жаңа әріптесім айтып кеткендей, биыл қыс былтырға қарағанда өте қатты болды. Биыл қала аумағынан 857 000 текше метр қар шығарылды. Қала жылдың басында бізде қала бойынша жаңа 4 қар шығару полигон орны анықталған болатын. Жаңа 4 полигон орны осы қаңтар айында уже толып, қар шығатын 5-ші полигон бізде жерін ашқан болатынбыз. Биыл енді қар көп былтырға қарағанда. Енді біздер қызметкерлер, енді өзіміздің жайтыса қала қызметкерлер айта кеттім болса, 2 ауысымда жұмыстан атқарды. Күндізгі, түнгі ауысымда қала бойынша қар шығарылды. Енді бірінші кезекте біздер мына көктем су тасқын жағдайы болған жағдайда мына жеке секторлар бойынша көп жұмыстар атқарылды. Және де ақпанның 15-сінен бастап қала аумағы бойынша арық жүйелер тазартылған болатын. Наурыздың 1-іне дейін қала аумағы бойынша 130 км арық жүйесі болатын болса, оның бәрі тазартылған болады. Жаңа әріптесім айта кеткендей, наурыздың 5-сінен кейін жаңағы қала бойынша ауа райы күрт өзгеріп, қар қатты жауына байланысты ол жұмыстар осы күнге дейін, қардың еруіне байланысты осы күнге жалғасты. Енді көктемгі жаңа су тасқынына болдырмау жағдай айта кететін болсақ, жаңағы қала басшысы Абат Абайұлы, қала басшысының орынбасарлары, жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының басшысы, төтенше жағдай қызметкерлерімен бірлесіп көптеген жұмыстар атқарылды. Қала аумағы бойынша қазіргі таңда біздер 30 000-нан үстінде қара су шығарылған болатын. Су сору жұмыстары, тек қана су сору жұмыстары айтатын болсақ, оған жаңағы су сору жұмыстарына біздер 40 000-тың үстінде бірлік техника жұмылдырылды. Қала аумағы бойынша жаңағы мына бірінші жаңағы жеке шағын аудандар, екінші жұмыс шағын ауданы, жаңағы ескі әуежай ауданы, шаған кенті, Деркөл ауылдарында көптеген қарқынды күні 2 ауысымда қарқынды жұмыстар атқарылды. Енді биыл көктемгі су тасқыны жағдайында айта кететін болсақ, айта кетуге болады, бірде бір үй қала бойынша суға кеткен үй болған жоқ. Жаңағыдай біздерге қала тұрғындарынан 109 қызмет орталығына, қала тұрғындарынан көптеген қабылдаулар болды. Біз 109 қызметкерлермен тікелей жұмыстан одамыз. Сонда қала аумағындағы арық жүйелері толықтай тазартылды. Яғни арық жүйелерінде ешқандай қауіп жоқ деген сөз. Жоғарыда сюжетте айтылып өтілгендей, жаңағы премьер-министрдің өзі бұл жағдайға облыс әкімдері дұрыс ұйымдастырылмаған шаралар деп сынға алды. Яғни екі облыстың атап өтті, оның ішінде Ақтөбе және Батыс Қазақстан облысын. Осы орайда қандай пікір қалдырар едіңіз? Бұл пікірге сіз жалпы ойыңыз қандай? Дұрыс ұйымдастырылмады ма? Техника жетіспеді ме деген?
Облыс орталығы бойынша жаңа айта алмаймын мен де. Мен қала орталығы бойынша жаңа. Бұл жерде жаңа айтып отырып қойын, біздер жаңа облыс әкімінің тарапынан, жаңа қала әкімінің аудандық әкімінің тарапынан біз төтенше жағдай департаменті осы жұмыстарын, алдын алу жұмыстарын бақылап отырамыз. Жаңағы өзіміздің таблица бойынша сұраныстар беріп тұрамыз. Қанша қар шығарылды, қанша арықтар бар, қанша жаңағы су ағатын каналдары тазалып, соның бәрі мен жаңа айтып кеткендей, бүкіл енді 100% тазаланды деп мен енді айта алмаймын, бірақ бәрін қарап фото, видео қазіргі заманда қай канал, қай жердегі жолдың километріндегі жаңа жол біздің республиканский маңызды жол, облыс маңызды және аудан жолдары бар, солардың бәрін қанша каналдары бар, солардың тазалау жұмыстары тексеріліп, тек бір адам емес, біздің қызметкерлерімен жаңа әкімдік бар, солармен барып қаралып, қадағаланып тұрды, тексеріліп. Енді жаңа айтып отырмын, күрт еріп, мынандай су болмаған. Жаңа арықтарға сыйған жоқ бұл жол. Су. Жаңа ғана ауылды мекендерде жаңа канал дейді, жаңа су ағатын өздерінің қалай бағыттары бар, солардан сыйып, су тасып, осы жағдай. Су сағалардан ба, сағалардан ба? Шығып артық. Жаңа трубалардан пропускаймыз бар дейді, өткізіліп мөлшері бар. Каждый каналдың өте көп шу мөлшері сөйлі. Яғни табиғи апаттың, табиғи апат деп есептейсіздер екен ғой. Бұл жерде енді, түсінеміз, енді қиын жағдай, бірақ бұндай енді, бұндай су, қардың еріген су бұндай болмаған жағдай. Жақсы түсінікті. Хабарымызды одан арғар жаластырамыз. Қымбатты телекөрермендер, бізді келе эфирдеміз. Осы салаға қатысты сауалдарыңыз болатын болса, өкілдерінен, яғни өздеріңізге толғандырған жауаптарды ала аласыздар. Енді атап өтейікші, кеше аппараттық жиында қала әкімінің өзі екінші, бірінші саяжайлар, сонымен қатар телеорталық маңындағы саяжай тұрғындарына қауіп бар екен атап өтті. Бұл орайда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осындай жаңа Қаратөбе ауданындағыдай жағдай қайталанбас үшін бүгінгі таңда техникалар сайланды ма, жұмысшылар барды ма, бұл бағытта қандай жұмыстар Орал қаласының аумағында атқарылып жатыр екен? Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Біздерде қала Орал қаласы аумағында осы үш өзен бар: Шаған, Дөркөл, Жайық өзені. Осы өзендердің жағалауында 75 бау-бақта серіктестігі орналасқан. Ондағы 13847 тұрғылықты банағыдай населенісімен. Кенеттен су мөлшері, өзендердегі су мөлшері артып, су тасқыны қаупы төнген жағдайда бірінші кезекте осы өзен жағалауында орналасқан бау-бақша серіктестеріне қауіп тонуы мүмкін. Осы бау-бақша серіктестіктерін су тасқыны төнген жағдайда эвакуациялау үшін қала аумағында 27 эвакуациялық құрама пункттер дайындалған болатын. Бұл эвакуациялық құрама пункттерге бағана айтқандай, кенеттен осы өзендерде су арнасы тасып, саяжай алқаптарына қауіп төнген жағдайда ондағы тұрғылықты тұрғын осы эвакуациялық пункттерге эвакуацияланатын болады. Ол халықты эвакуациялау үшін қазір Орал қаласы әкімдігімен 6 жолаушылар тасымалдаушы автокөлік организацияларымен келісімшарттар жасалған болатын. Сонымен қатар қосымша 5 қонақ үй, 4 азық-түлік тасымалдаушы компаниялармен келісімшарттар жасалған болатын. Қандай нақты жұмыстар атқарылып жатыр бүгінгі таңда? Өзен жағаларында жаңағы құм жинау жұмыстары ма, қандай бұны нақты? Қазіргі таңда көршілес Атырау облысы төтенше жағдайлар департаментінен келген күштер мен құралдардың көмегімен осы Шаған өзенінің жағалауында орналасқан бау-бақша серіктестеріне бағанадай су басу қаупын алдын алу мақсатында Шаған өзенінің бойында валдар жасау, құм салынған бағанадай қапшықтарды төсеу жұмыстары атқарылды. Қазіргі таңда 80 метр ұзындығы, 50 сантиметр биіктікте вал құрылған болатын. Бұл валдарға барлығы 2000-ға жуық құм салынған бағанадай қапшықтар жұмсалды. Бұл жұмыстарға 37 адам жеке құрам Атырау облысының төтенше жағдайлар департаментінен және жергілікті атқарушы органнан 10 адам, 2 бірлік техника
жұмылдырылған болатын. Сонымен қатар осы Бау-бақша серіктестеріндегі тұрғындарға осы су тасқыны қаупы төнген жағдайда іс-әрекеттерді жеткізу мақсатында жергілікті атқарушы орган жастар ресурстар орталығының қызметкерлерімен бірлесіп күшейтілген рейдтік шаралар ұйымдастырылды. Жаднамаларда осы су тасқыны төнген жағдайда іс-әрекет экстердық қызметтерінің номерлері барлығы жазылған. Жақсы, хабарымызды одан арға жалғастырамыз. Енді бұған дейінгі оқу-жаттығуларда мыңнан аса адам дайын деп айтты. Техникалар сақадай сай деп айтылды. Біз сонда көршілес облыстардың көмегіне қаншалықты сүйеніп отырмыз, егер де барлығы дайын болса. Бұл шараларды біз өзімізден мысалы бұқаралық ақпарат құралдарында жариялаған едік. Бұл жерде жаңағы айтып кеткенде сұрақты жағдайды дұрыс түсіну керек. Бүгінгі таңда енді біздің осы төтенше жағдай департамент Батыс Қазақстан облысы бойынша мыңға жуық қызметкерлеріміз бар штаттық санымен. Облыс орталығында жаңа өрт сөндіру бөлімдеріміз және жедел құтқару жасақтарымыз бар. Енді бүгінгі таңда департамент өрт сөндіру жаңа жедел құтқару жасақтарын техникалық жабдықтары 75%. Бұл жақсы. Бізден байланысқа шыққан тағы телекөрерменіміз бар екен. Сауалға кезек берейік, одан ары қарай хабар жалғастыратын боламыз. Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына менің сұрағым төтенше жағдай департаменті қызметкерлеріне. Шлюздар тексерілді ме екен? 2011 жылғы жағдай қайталанып кетпей ме, ашылмай қалмай ма? Жақсы, рахмет. Сауал түсінікті болды. Телекөрерменнің сұрағына жауап бердік. Енді бұндай жағдай болғанда, бұл бір жылды, бұндай жағдай емес. Осы көктемде дайындық алды. Жаңа төтенше жағдай комиссиясында шлюздардың состояниесі, жағдайы, жұмыс істеуі, онымен бәрін қадағалап, бізге соны комиссия құрылып, тексеріліп, ол қатаң бақылауда. Түсінікті, қатаң бақылауда, біз телекөрерменнің сауалына жауап бердік. Егер енді осының алдында хабар барысындағы сауалға нақты жауап бергенде, енді техник жабдықтары 75% құрайды. Оның ішінде енді 191 бірлік техникамыз, ол техникаларымыз бізде арнайы көмекші және негізгі бөлінеді. Біздің жаңа төтенше жағдай органымызда солай бөлінеді енді. Өрт сөндіру техникаларымыз бар, және арнайы техникаларымыз, және көмекші техникалар. Енді және де 34 бірлік су құралдары бар, қайықтары бар, әртүрлі деңгейдегі, жаңа кіші дейді, үлкені дейді, және де 90-ға жуық су соратын жаңа мотопомпаларымыз бар. Оларда бізде бөлінеді, жаңа тіркемелі бар, үлкен көлемде соратын, оған үлкен көлемде су керек. Және жаңа кішкентай перенастой мотопомпаларымыз дейді ғой жаңа. Ондай жабдықтарымыз жаңа айтып отыр ғой енді. Халықтар енді осындай анжерде любой жұмыс атқарылғанда, сын болмайды емес десе ғой. Сын болмайды, бірақ каждый жұмыстың өзіміздің тактика проведение жаңа аварий құтқару жұмыстарының өзінің жүргізетін жаттары бар. Енді қалай деңгейде, енді ол даладан келіп атқан суды сорып, жаңа айтып отыр ғой, жаңа техникаларымыз жаңа бірінші облысымыз, сол аудан барған деңгейде барды. Енді қазіргі таңда енді осы жаңа төтенше осындай суд еру болғанда 500-ге жуық осы адам осыған жұмылдырды. Осы 4 аудан ғой енді основной негізгі жаңа біздің суға жақсы түсінікті. Біз тағы да екінші сюжетқа назар аударайық. Осы орайда тағы да эфир барысында тасқын судан зардап шеккендерге тоқталатын боламыз. Одан бұрын арнайы дайындалған сюжетке назар аударайық. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Ернұр Өтегеновтің сөзіне қарағанда, күні бүгінге дейін облыс бойынша 140 және 2 әлеуметтік нысан суға кетті. 168 мал қырылды. Әзірге қауіп сейіле қойған жоқ. Өйткені күн райы күрт жылынады деген болжам бар. Оның ішінде облысымыздың батыс өңірінде батыс жағында жаңбыр болу ықтимал. Екінші 6-шы сәуір аралығында әлі күнге дейін температураның көтерілуі көбейіп тұр. Сондықтан
судың көтерілу деңгейі, оның дейтін мұздардың жібуі жаңағы су қауіп жағдайын әкеліп тудыруы мүмкін. Бас Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Тілепберген Каюповтың мәліметкенде, Орал қаласы мен аудандар бюджеттерінде осы мақсатқа тиісті қаражат бөлінген, шығындарды жаба алады. Төтенше жағдай жарыланған аудандарда арнайы комиссиялар құрылып, жұмыс жасауда. Үйі суға кеткен, малы шығынға ұшыраған тұрғындар Қазақстан Республикасы үкіметінің арнайы қаулысына сәйкес 30 күн ішінде өтінім жасай алады. Ол үшін тиісті құжаттары болуы керек. Ал төлем тәртібіне сәйкес келмейтін шығындарды жеке қорлар арқылы өтеуге мүмкіндік бар. Айта кеткен жөн, құжат жоқ нысандар шығыны өтелмеуі мүмкін. Облыстың өз резерві 1,4 миллиардты құрайтын болады. Оның сыртында әзір Орал қаласы және аудандарда өздерінің жылма-жыл бөлетін төтенше жағдайға байланысты резервтерінде қаражаттар қарастырылған. Күні бүгінде қаражаттар барлығы аудандарда отыр. Олар өздерінен қазіргі төтенше жағдайдың орнын жою бойынша жүргізіп жатқан шығындарды жаба алады. Сонымен қатар әрбір аудандарда төтенше жағдайдың орналған төтенше жағдайдың орнын жою үшін, не болмаса шығындарды есептеу үшін комиссиялар құрылды. Бұл комиссиялардың қорытындысымен біздер әрбір құжаттары қарастырылып, шығындарын өтеу бойынша жұмыстар жүргізіледі. Суға кеткен үйлерден 751 адам эвакуацияланса, оның 215-і балалар. Қазіргі кезде алты ауданда су тасқынымен күреске 770 адам жұмылдырылған. Қала аумағында саяжайларға да қауіп төніп тұр. Бұл аймақтарда тілсіз жаумен күресу шаралар жалғасуда. Облыс әкімі Ғали Есқалиев көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстары жасалғанын, дегенмен Тасқала, Бәйтерек аудандары мен Орал қаласында бақылауды күшейту қажеттігін айтты. Енді бұл былай айтқанда табиғи төтенше жағдай деп айтуға болады. Бізде жылда су басу қаупі бар ауылдарды білеміз. Ол жерде барлық жұмыстарды уақытында жасадық, бірақ кейбір ауылдарда бұрын соңды болмаған жағдай болып отыр. Оны тек біздер емес, оны сол ауылдың тұрғындары да өздері айтып отыр. Сондықтан осындай тәуекелдер әрдайым бар, бірақ оның салдарын біз тез жоюымыз керек. Қазір мен орынбасарым Тілепберген Ерсайұлы түсіндіріп берді, қандай шығындарды мемлекет арқылы жабылады, қандай шығындарды спонсорлық көмек арқылы жабылуы мүмкін. Көктемгі су тасу қаупіне байланысты Қаратөбе, Бөрлі және Шыңғырлау аудандарына төтенше жағдай жарияланды. Төтеншеліктердің айтуынша, қазіргі таңда Жәнібек ауданына да қауіп төніп тұр. Хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Жоғарыда атап өтілгендей, биылғы жаңағы қауіптің жою салдарына 1,4 миллиард теңге қарастырылған екен. Бұдан бөлек қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді жаңа немізден көріп отырмыз ғой, енді өздерің мәлім, зардап шеккендер азаматтары өзін тұрғылықты мекен жайын бойынша жергілікті атқарушы орган арыз немесе өтініш беру арқылы заң талаптарын сәйкес шығарылымдар алынады. Енді ол жаңағы айтып кеткенде жергілікті атқарушы органның өзінің қарастырылған сондайға қаражаттар қарастырылып бөлініп етіледі. Енді жетпеген енді төтенше жағдайды енді алдын алып білмейміз ғой, болжам бойынша қалай болады, оның есебін ешкім қоя алмайды. Негізінде бір средний дегенменде мемлекеттен ол қарастырылды. Және де енді жетпеген жағдайда біздерде төтенше резерв дегені бар. Сол қаражаттан маслихаттың шешімімен шығарылып, например, сол зардап шеккендердің заттарын өтеуін, сол жұмыстары комиссия. Күні бүгінге дейін зардап шеккендерге тоқталайықшы. Бұл жаңағы біздің сюжетті аталғанымыз кешегі жағдай болатын. Бүгінгі жағдай бойынша зардап шеккендерге тоқталсақ. Бүгінгі енді жаңа айтып отырған, жаңа 140 үй біздерде суға кеткен болатын. Ол енді жаңағы Қаратөбе ауданы және Бөрлі ауданы мен жаңағы соңғы бізім Жәнібек ауданының Жақсыбай ауылы, сол жерде 97 үйге үйретін болатын біз. Бүгінгі таңда бізім қызметкерлер жаңағы бізге көршілес өзіміздің бізден байланысқа шыққан тағы да телекөрерменіміз бар екен. Қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирде, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына бағдарламаның басында сюжет көрсеткенсіз, иә? Иә. Ол сюжетте айтылды, МЧС-тің қызметкерлері ешқандай құрал саймансыз, ешқандай сусыз, тамақсыз келді деп, жай ғана өздері қонаққа келген сияқты келді деп. Бұл жайлы не айтасыздар? Жақсы, рахмет, түсінікті болды, сау. Хорошо, рахмет. Енді
бүгінгі таңда қазір төтенше жағдай қызметкерлерін дайындық деңгейі, жабдықтануы енді жыл сайын жаңағы жергілікті атқарушы органымен және өзім төтенше жағдай министрлігіне тарапынан бөлініп тұрады. Енді жаңағы айтып кеткен халықтардың енді ол жерде қайықтарымыз барды. Бірақ қайықтардың судың тайыздығынан жүрмеуі және өзіміздің енді жаңа құтқарушыларымыздың арнайы киімдері бар, су өткізбейтін, ағыстың қаттығынан соны көрген бар. Енді бүкіл бүгін таңда біздің облысымыздың жаңа өзім айтып кеттім ғой, 75%-ға құрал саймандармен біздің техникалық жабдықталған. Ол енді биылда жаңағы жергілікті атқарушы органнан бөлініп жатыр қаражат, төтенше жағдай министрлігінен. Енді ол енді халықтың енді тамақ және жаңа айтқан тамақтары жоқ қонаққа келгенде, біздерде жаңа Маңғыстаумен, мен жаңа сөзін айтып барысында Маңғыстаумен Атырау облысын жақын көршілес облыстарымыздағы не үшін келді олар? Енді жан жақты, бірінші Қаратөбе ауданы басталды және жан жақты енді біздің қазір облысымызда 27 өрт сөндіру бөлімдері бар. Тек бұрын өрт өшірумен қазір өртті өшіреміз. Жаңа төтенше жағдай, авария құтқару жұмыстары, жаңа жолдағы апаттарда және осындай су тасқындарының бүкіл өзіміздің соларға шығамыз. Енді жан жаққа подразделениеме жаңа қызметкерлерін жіберген болғасын, осындайда жоспар, арнайы жоспар бар. Министрлікпен, жаңағы бүкіл министрліктермен бекітіліп, әкім облысымен қарастырылып, ол жерде тек біздің қызметкерлеріміз. Мынау енді бұл деңгейіне байланысты, төтенше жағдайдың деңгейіне. Сонда ол жерде техникалар қолданылған жоқ деп тұр ғой, не себепті қолданылмады жаңағы? Енді ол қолданған жоқ деп, ол жерде енді төтенше жағдай басшысы басшы құрам болды. Бүкіл ол жерге жаңағы біздің арнайы техникамыз видеосюжетті төтенше жағдай орнынан видеосюжетті бізге төтенше жағдай министрлік орталық штабына жіберіліп отырды. Қандай жұмыстар атқарылып жатқан, қандай қиыншылықтар бар екен, енді күректері жоқ деген, енді ол енді шындыққа сай емес. Жақсы, түсінікті. Хабарымызды одан арға жалғастырамыз. Сонымен қатар, кеше аппараттық отырыста зардап шеккен отбасыларға көмек көрсететін волонтерлік арнайы штаб облыста құрылғаны айтылып өтілді. Осы штабта бүгінгі таңда қандай жұмыстар атқарылып жатыр, көмек қолдары кімге созылуы мүмкін алдағы күндері, сіздерге хабарласушы қарапайым халықтан адамдар бар ма? Волонтерлік штаб төтенше жағдай басталған уақыттан бастап құрдық, су тасқын басталған уақыттан. Енді қазір жетекшілікті өзім қолымда волонтерлік штабтың облыс бойынша. Сонымен қатар біздің осы қатты зардап шеккен аудандарда, Қаратөбе мен Жәнібек, бөрлі аудандарында жастар ресурс орталықтарының басшылары 24 сағат бойына байланыста қызмет құрады. Олар сол аудандарда волонтерлік штабтардың жетекшісі болып табылады. Әрқайсысында 30 адамнан жинақталған волонтерлік топ бар. Егер жаңа төтенше жағдай департаментінің қажеттілігіне сәйкес біздің волонтерлер жаңағы су бөгеу жұмыстарына, басқа да жұмыстарға олар көмек көрсетіп дайын. Одан бөлек Орал қаласында біз 100-ге жуық адам дайындап қойдық. Егер қала аумағында жаңағыдай апат болатын жағдайда, болған жағдайда біз дайынбыз ол жұмысқа көмектесуге өз еріктерімізбен. Енді одан бөлек біздер облыс тұрғындарына көмек қабылдайтын пункт ашып қойдық. Ақжайық қоры ашылды. Ол қоры бойынша қазір қанша қаражат түскен ақпарат нақты менің қолымда жоқ. Ол жерде арнайы комиссия бар. Яғни үкімет комиссия есептеп, шығынның бәрін есептегеннен кейін жаңағы үкіметтен бөлінген ақша жетпеген жағдайда сол қордан көмек көрсетілетін болады тұрғындарға. Бірде бір тұрғын, яғни өзінің меншігіндегі мекен жайы, яғни үйі залға келген болатын болса, ол үкімет оған толықтай қолдау көрсететін болады. Жаңа біздің енді әріптестеріміз айтып отыр бұл туралы. Одан бөлек біздер қазір ол арнайы комиссия есептеп болғанша арнайы көп уақыт өтеді. Бізде қазір енді бірінші қажетті құралдар, дәрі-дәрмектер, оқушылардың оқу құралдары, жаңа мектеп бөлінген жерлер бар, киімдер, енді
Қаратөбе ауданының жаңа шалған ауылды оқырмы, Жәнібектегі жақсы ауылды оқырмы. Енді үйлер түгелмес оқып кеткен екен, ол жерде яғни киімдерін алып кету, құжаттардан басқа заттар алынған жоқ ол жерден. Біздер киім-кешектермен және бірінші қажетті дәрі-дәрмектермен, және тез бұзылмайтын тағамдармен қамтамасыз ету жұмыстарын жасап отырмыз. Қазір біздер әзірге өзімізге жинап қойдық. Аудандарға жібермей отырған себебіміз кеше Аманат партиясы екі ауданға, бірлестік қоғамдар, екі ауданға облыс мәслихат депутаттарымен облыстың кәсіпкерлерімен бірге ірі көлемдегі тамақтарды және бірінші қажеттіліктерді жеткізді, жіберді. Біздер олар таусыла бастаған сәтте біз өзіміз жинаған заттарды сол аудандарға кері жөнелтетін боламыз. Жақсы, түсінікті. Яғни резервтегі көмек қолы әрқашанда тәулік бойы дайын. Және сонымен қатар бізге басқа республиканың басқа аймақтарын хабарласып көмек жібереміз деп отқан жандар. Жақсы, түсінікті. Хабарымыздың аяқталуына да санаулы минуттар қалған екен. Жаңа біз осы табиғи апаттың салдары ерген қар суынан болды деп атап өттік. Енді өзендерге тоқталып өтейікші. Жалпы Алмаз ауылы Шыңғырлау мен Ақтөбе ораларсында арал сияқты болып қалған деп ақпараттар бізге келіп жатыр. Бұл ауылдағы жағдай қалай жалпы бүгінгі таңда? Енді жаңа айтып кеткендей, енді өзен жағдайлары жаңа өзіміздің гидрометтің жаңа болжамы бойынша бізге ақпарат күн сайын күніне екі рет келіп тұрады. Соны болжамын жаңа өзім айтып кеттім ғой, деңгейі бүгін төмендеуде. Кешегі осы бір кешегі күні бізге жаңа Қобда ауылына, осы көршілес Ақтөбе облысындағы Қобда ауылында су көтерілу қарын, сол ауылдарды, елді мекендерді басу орын алған болғанын, және де бізге жаңа біздер енді көршілес жаңа айтып кеткенде Шыңғырлау ауданы сонымен көршілес болып, соның алдын алу жұмыстары қандай ана су, жаңа ерген су бізге келе ме, келмей ме, соның бәрін анықтап, бүгінгі таңда қауіпі жоқ. Өзендер мен су қоймаларында су деңгейі қандай жалпы? Жаңағы мен басында айтып кеттім ғой енді. Қай өзендер арнасынан асуы мүмкін, немесе болжам бойынша алдын ала жаңағы Қазгидромет орталығымен байланыста отырсыздар, қандай өзендерде қауіп болуы мүмкін? Енді бүгінгі таңда қай өзендер деп енді жаңа айтып кеттім ғой, 14 өзен бар біздің облысымызда. Облысымызда соның ішіндегі енді біздің бірінші Жайық өзені, енді оған құятын Шаған мен Деркул өзені құйылады, және де жаңағы біздің мына Касталовка ауданынан жаңағы бізде де бір водохранилище, Ереклинский водохранилищіміз бар ғой Россиядан, содан қазіргі таңда 30 куб метр секундқа су беріліп отыр. Ол деңгей жаңағы біздің ана жаңа Қара өзен, Малы өзен деп айтылады ғой, сол жақтағы сол өзендерде уже күзеттер қойылып, жаңағы арнайы өзі құзыретті қызметкерлер өзі қарап отыр, қауіп жоқ бүгінгі таңда. Ал Жайыққа биыл қанша су келеді деген болжам бар? Қазір қанша текше метрде су келіп жатыр? Бізге байланысты емес, бізге байланысты емес, жаңа айтамын, тығыз байланысты. Біздер өзіміз төтенше жағдай қызметкерлерімен оларға жаңағы су қоймаларын құзыретті мекемелері берілетін прогнозды бізге алмасып, бір-бірімізді алмасып отырмыз. Енді біздің жаңа құзыретті мекемелерінің су қоймаларын бақылау, бассейн инспекцияның соларын бақылауын, олардың құзыретінде енді қанша су келетінін бүгін таңда мен сізге енді болжам айтып қазір. Жақсы, түсінікті. Мысалы, өзендер деп атап өттік, өзендерде әлі мұз толықтай. Толықтай емес. Кей өзендерде. Асыны өзендерде жоғарғы Россия жақтарда әлі мұз тұрып тұр. Ал Қалдығайты өзенде қандай қауіп бар бүгінгі таңда қарапайым халықта? Иә, кешегі Қалдығайты жаңағы біздің өзенде кеше жаңағы тікұшақпен аралап қарап, жаңағы Қалдығайты өзен бүгінгі таңда қазір төменгі деңгейі, кешегі қардың суы құйылып ана жайма жерлерде арналардан шығып жаңағы ауылды басқан болатын, қазіргі таңда қауіп жоқ. Жақсы, түсінікті. Ренат Мырза айтып өтіңізші, жалпы қала аумағындағы қар суы толықтай сорылып болды ма бүгінгі таңда? Мәселен, екінші жаңағы Құрылысшы ауданы деген аумақтар бізде қаладағы қауіпті, жаңағы су тасу қауіпі болуы мүмкін аумақтар тізіміне жататын еді ғой?
жаңа айтқандай осыған дейін бізде қала аумағы бойынша су сору жұмыстарына 40-қа жуық техника жұмылдырды дедік қой. Енді қазіргі таңда біздер күндізгі және түнгі ауысымда ондай су сорар техника шығатқан жоқ, қала аумағы бойынша қауіпсіздік жоқ. Жаңа екінші жұмыс ауданында Ескі әуежай, Жұлдыз, Мес комбинат, Чаган, Деркөл кенттерінде қауіпсіздік жоқ. Қазір біздер бүткіл техниканы кезекшілікке ұстап отырық. Жаңа 109-ға әлі өзімізге жаңа телефон хабар түскен кезде біз сол техникаларды жібереміз сол суырға. Бірақ қазіргі таңда ондай қауіпсіздік жоқ қала аумағы бойынша. Ал көршілес облыстардан бізге қандай көмек келді? Техника жағынан, құтқарушылар жағынан. Енді жаңа айтып кеткендей, жаңа өзіміздің арнайы жоспар бойынша, ол енді біздің күш құралдарымыз жеткен жоқ деп айта алмаймыз. Біздің өзіміз арнайы жұмыстарымыз бар, өрт сөндіру жұмыстарымыз бар. Сондықтан осындай тез апатты жағдайды болғанда жан жақта енді жаңа айтып отырған төрт ауданымызда қала ішінде жаңағы тасқала ауданы бар сол жақта жаңағы Деркөлдің басында көтерілуі байқалыпса қардың шапшаң еруін сондықтан арнайы жоспар бойынша жаңағы Маңғыстау облысы мен Атырау облысынан бізге өзіміздің төтенше жағдай қызметкерлері келіп осы күнгі таңда қазір соларды кері қайтару жұмыста бағытта жасалып отырмыз. Жалпы олардың қызметі біздің облыста аяқталды дейсіз. Иә, аяқталды. Жаңа айтып кеткенде мен сөзімді аяқтаған жоқпын ғой. Біздер арнайы жоспар бойынша 14 тәулікке автономды режимде келеміз. Тамақ, жаңа азық түліктеріміз олар өздерімен алып келіп, бізден тек енді ауысып, жұмыстан ауысып бір демалатын жер аудандық или жаңа қала болсын біздің аудандық әкімдіктерден тарапынан сол қамтамасыз етілу керек. Түсінікті, біздің хабарымызға берілген уақыт аяқтала келді. Жалпы жоғарыда сюжетті атап өтілгендей, ауа райының күрт жылуына байланысты осындай мәселе туындаған деп атап өттік. Енді алдағы күндеріне ауа райы болжамы бар ма? Алдағы күндері Орал қаласы аумағында ауа райы бірқалыпты, 15 градус жылылыққа дейін күтілуде. Жақсы, рахмет. Жұмыстарыңызға тек береке тілейміз. Осы ораза айында ешқандай жаңағы бұдан кейін техногенді табиғи апаттар болмай, еліміз аман, жұртымыз тыныштықта кездесе берейік. Сіздердің жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Төтенше жағдайлар енді қайталанбасын деп аяқтаймыз. Қымбатты телекөрермендер, біздің хабарымызға берілген уақыт осымен аяқтала келді. Эфирде амандықпен жүздескенше.